Ал осы Қарағандыда 3 айлық қызын 500 теңгеге сатпақ болған әйелге қатысты қылмыстық іс қозғалды. Бұл туралы Қарағанды облысы ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі хабарлады. Күдікті әйел әзірге айыпталған жоқ, тергеу амалдары жалғасуда. Ал кішкентай Тамерис ауруханада жатыр. Естеріңізге сала кетейік, Қарағанды базарларының бірінде 3 айлық нәрестесін 500 теңгеге сатпақ болған тас жүрек ана мен оның бөтелкелес досы ұсталған болатын. Бұған ішкер астың болуы себеп болған деп түсіндіреді.